Кеш жарық, құрметті телекөрермендер, әдеттегідей өздеріңізбен бірге апталық-аптатынысы сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза, ал біздің бүгінгі бағдарламамызда өздеріңізге ұсынар жаңалықтарымыздың бір сыпырасына алдымен аңдатпамыздан куә болыңыздар. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің басшылары елордада бас қосып, одақ аясындағы маңызды бірқатар мәселелерді талқылады. Өткен аптада өңірімізге қарасты 4 бірдей ауданның басшылығы ауыстырылды. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Түлектердің 11 жылғы білімі сарапқа салынатын сынақ туралы сюжетімізде толығырақ. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Осы күні Сырма ауданы аумағындағы Әулие Жұмағазы қазірет қорымы басында құран оқылып, ас берілді. Бұдан 2 жыл бұрын Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен құрылған Евразиялық экономикалық одақ халықаралық немесе құрлықаралық деңгейде ойып тұрып, өз орнын алды деп сенімді айта алмағанымызбен 2 жылда жан-жағымызды бажайлап, одаққа мүше көршілес елдердің импорты мен экспортын еліміздің шығыс және кіріс түсімінде ептеп байқағанымыз бар. Бастамада Ресей, Белоруссия, Қазақстан болып құрылған үштік одақ кейіннен құрылымдық күш біріктіріп, артынша құрамына Армения мен Қырғызстанды да қосып алды. Ұйымға мүше болған мына елдердің экономикасы мен өндірістік әлеуеті жолда қалды деп айтпасақ та, әзірге ешкімді байытпаса да, ел жұрттың 2 жылдан бері байыптағаны еліміздің дүкен сөрелерінде тауарды таңдау мүмкіндігі кеңейіп, нарықта көршілес мемлекеттер өнімдерінің қаптағаны. 1-2 жыл көлемінде шаруаның бұлай дөңгелегеніне қарап, бір жақты баға беруден аулақпыз. Біз тек одақтың өткенінен қолымыздың жеткенімен бүгінгі беталысына бағдар жасамақпыз. 5 ел президенттері бірігіп кеңескен мәселелерді толығырақ тілші материалынан көріп естісек. Бүгін Ақордада мәртебелі меймандарды қарсы алу барысы қарқынды өтті. 5 елдің басшылары мен журналистері де еде келген екен. Әдеттегідей бір ел басшысын ғана емес, 5 елдің президентін бір уақытта қарсы алуға тура келді. Бұл жоғары Еуразиялық экономикалық одақтың аз құрамдағы отырысы болып табылады. Ең алдымен президенттер жеке кездесті. Одан кейін кеңейтілген отырыста Еуразиялық экономикалық одақ аясында 2 жыл ішінде не шешілді, қандай проблема бар, аяқсыз қалған мәселелерді шешу жолдарын талқылады. Бүгінгі жиынның қожайыны ретінде алғашқы сөз алған Қазақстан басшысы Еуразиялық экономикалық одақтың біріктірілген нарығы шығыс пен батыс арасындағы байланыстырушы буынға айналу тиіс деген ойын ортаға салды. Бұл орайда елбасы Қытайдың бір жол, бір белдеу жобасын сөзге тиек етті. При этом объединенный рынок. Еуразиялық экономикалық одақтың біріктірілген нарығы шығыс пен батыс арасындағы байланыстырушы буынға айналуға міндетті. Біздің одақ аясындағы тауарлар мен қызметтерді еркін ілгерілету Қытай басшысы ұсынған жібек жол экономикалық белдеуі бастамасымен сәйкес келеді. Бұл жоба біздің елдеріміз үшін экономикалық пайда мен өзара мүдделілікті паш ететін ынтымақтастық салаларының өзіне қамту көздеп отыр. Беларусь президенті одақ аясында шешімі табылмай жатқан мәселелер тізбектеп ескертулерін жайып салды. Равные экономические условия для государств-участников ЕАЭС. Өкінішке орай жоспарлағанымыздай болып жатқан жоқ. Проблемалар шешусіз қалып отыр. Біріншіден, ішкі өзара саудада ішкі алымдар мен шектеулерден құтылу керек. Кеден одағы кейін бірыңғай экономикалық кеңістік соңында одақ ілгерілеп жатса да, мұндай алымдар мен шектеулер өзгеріссіз қалған. Сол 600 деңгейінде қалып қойды. Одақ елдеріне тең жағдаймен бөгеусіз кеңістік құрылмады. Оның үстіне келісім шартқа қол қойылғаннан кейін біздің ішкі сауда айналымымыз құлдырап жатыр. 12-13 жылдары 65 миллиард долларға тең еді. 15 жылы бар болғаны 45 миллиард. Соған қарағанда келісім шарттағы барлық ұстаным қазіргі экономикадағы жағдаймен болжамымызға сәйкес келіп отырған жоқ. Лукашенко одақтың жұмысын күшейтуіміз керек, тек сонда ғана Еуропалық одақпен де, Қытаймен де, басқасымен де диалог құруға оңай болады деді. Беларусь басшысының бұл ескертулерін Қазақстан президенті комиссия жұмысында ескеруді ұсынды. Одан әрі сөз алған қырғыз басшысы да одақ жұмысына қатысты сындарын айтты. Александр Лукашенко мырзаны қолдай отыра айтарым. Біздің елдер арасында кедергілер әлі де көп. Бұл бірыңғай теміржол тарифін енгізу, Қазақстанға қырғыз картобын кіргізуге шектеу, Қазақстан мен Қырғызстан шекарасындағы ветеринарлық қадағалауды алып тастау, Ресей арқылы Қырғызстанға тауар жеткізу проблемалары шешілмей отыр. Ал Армения басшысы болса қауіпсіздік мәселесін тілге тиек етті. Өздеріңізге мәлім, бүгінде Армения мен Әзербайжан елдері арасында Таулы Қарабаққа қатысты қақтығыс орын алуда. Серж Саргасян ұжымдық қауіпсіздік келісім ұйымына Еуразиялық экономикалық одаққа кіретін елдерде мүше болғандықтан қауіпсіздік мәселесі бәріне қатысты деді. Эскалация Азербайджаном в начале апреля ситуации
Қарлықтағы қақтығыз Еуразиялық экономикалық одақ кеңістігінің қауіпсіздігі үшін маңызды. Бұл орайда аталымшы одақ шетте қалмай, мәселені шешуге араласу керек. Сонда ғана қауіпсіз тұрақтылық бар жерге инвестиция құюға, көп жылға жоспар құруға болады. Соңғы болып сөз алған Ресей президенті жоғарыда айтылғандай одақ аясында проблемалар барын жоққа шығармады, бірақ олар шешілетін мәселе деді. Напомню только, что из выявленных на этапе подготовки договора одақ бойынша 422 сауда шектеулерінің 80-ін алып тастадық. Тағы 30-ын алып тастау мәселесі шешілу үстінде, ал 16-сы ағымдағы жылы шешімін табады. Дегенмен Еуразиялық одақ аясында бірқатар мәселе шешімін тапты. Мысалы, мұнай мен газды Ресей арқылы тасымалдау құны қазақстандық компаниялар үшін де ресейліктер үшін де бірдей. Бұрын біздің ел үшін мұнай тасымалдау қымбатқа түсетін. Бүгінгі жиында бас қосқан бес ел басшылары одақтың кезекті отырысын 90 айында Мәскеуде өткізетін болып шешті. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Бейресми мәліметтермен кейбір деректер бойынша 1920 жылы Түркияда алғаш рет аталып өтілген мереке артынша халықаралық деңгейде осы күн, яғни 1 маусым арнайы балаларды қорғау күні болып белгіленіп, бүгінгі күнге дейін мерекеленіп келеді. Қазіргі ұғымымызда бұл күнді балалар мерекесі есебінде тойлап жүргенімізбен мерекенің балаларды қорғау күні деген атауына да бір мезет мән бергеніміз жөн. Сонымен балаларды кімнен және неден қорғаймыз? Бүгінгі қоғамда біздің қолдауымызды айтпағанда қорғауымызға мұқтаж бала бар ма? Бір қарағанда бізге қорғаусыз һәм қорғансыз бала жоқтай көрінетін шығар, бірақ шын туайтына келгенде өзгеміз өз өзегін шығарып, жарық дүниеге әкелген безбүйрек шешесінен қорғауымыз керек шараналар бар. Еліміздегі статистика есепшілердің мәліметінше соңғы 5 жылда 18 бен 15 жас аралығындағы қыз балалардың арасында 9906 жасанды түсік жасалған. Бұл Батыс Европа елдерімен салыстырғанда 2 есе жоғары. Бала қауіпсіздік үшін алаңдаған депутаттар осы аптада мәжілістің жалпы отырысында үкімет басшысына және бас прокурорға арнайы сауал жолдады. Мәжіліс үйінен Әсел Мәбілдинова толығырақ баяндайды. Бауыр еті баласын қиып тастандығылу әрі тұрсын, соңғы кездері шаранасын қоқысқа дәретханаға лақтырып кету үрдіс алды. Көкек ананың мұндай жан түршігерлік қадамға баруына не себеп? Жас жеткіншектердің ерте жыныстық қатынасқа түсіп орнып қалуына кім кінәлі деген сауалдар депутаттарды да мазалап отыр. Себебі соңғы 5 жылда жеткіншек қыздар арасында 33 мыңнан астам жүктілік тіркелген. Елімізде 15 пен 18 жас аралығында қыздар арасында жылына 2 мыңға дейін түсік жасату оқиғасы орын алып отыр. Мәжілісмен Бақтияр Мәкен бұл проблеманы зерттей келе үкімет басшысы Мәсімовтен оқушылар мен жастар арасында жыныстық құлықтылықты тәрбиелеу бойынша шаралар өткізу, сабақтан тыс түсіндірме жұмыстарын жүргізуді қолға алуын сұрады. Депутаттың айтуынша жеткіншек үшін тек ата-анасының берген кеңесі аз. Соңғы уақыттағы мына Тараз, Ақтөбе, Жезқазған қаласындағы болған оқиғалар жасөспірімдер аналар өз балаларын жаңағы шұңқырға лақтырып тастау және балаларын тастап кейбір кезде жаңағы көрсетпей балаларын соған байланысты бір тиісті шаралар қабылдау үшін сауал әрінде жүктеліп отыр үкімет тарапына. Себебі бүгінгі таңдағы тенденция өте жақсы емес. Егер де жаңа айтып отқандай соңғы 5 жылдың ішінде бізде 33 мыңнан астам тіркелген болса, қазіргі таңда ол былай айтқанда 2 мыңнан жылына деп айтуға болады, 2 мың оқиға. Сондықтан бұл осындай оқиғалардың бәрін болдырмау үшін тиісті шаралар қабылдау керек. Оған қоса жыныстық қатынасқа түсуді ерте жастан бастау жас қыздардың денсаулығына кері әсер етеді. Жастар арасында өршіп тұрған тағы бір проблема – суицид. Бұл орайда батыс қазақстандық депутат Кеңес Әпсатиров үкіметтен 16 жасқа толмаған балаларға әлеуметтік желілерге кіруге тыйым салуды сұрады. Себебі бала санасын улап жатқан ғаламторда суицидке насихаттайтын сайттар көп. Әлеуметтік желілердің тағы бір қаупі терроризм, радикалды ұйымдарға насихаттауда бар, дейді депутат. Так, на конец 2015 года участниками страниц в социальных сетях пропагандируют. Мысалы, 2015 жылдың соңында суицидті насихаттауға арналған парақшаларға Қазақстанның 1863 жасөспірімінің тіркелгені анықталды. Халықаралық ұйымның мәліметінше Қазақстан 10 жылдан бері жасөспірімдер арасындағы суицид жөнінен әлемдегі алғашқы 3 елдің қатарына кіреді. ЮНИСЕФтің 14-ші жылдарға арналған есебінде Қазақстанда бірнеше жыл бойы жасөспірімдердің өліміне негізгі себеп суицид болып отырғаны айтылады. Бұған әлеуметтік желілерге еркін кіру, интернеттен суицид туралы ақпаратты оңай алуға мүмкіндіктің болуы себеп.
Европада келесі жылдан баста 16 жасқа толмаған балаға алюминтік желдерге атанасының рұқсатынсыз тіркелуге тыйым салу қолға алынбақшы. Бала үшін қарапайым ойыншықтың өзі қазір қауіпті болып отыр. Бүгінде дүкен сөрелерінде ойыншықтың неше атасы бар. Алайда оның бәрі бірдей бүлдіршін үшін қауіпсіз деп айта алмайсың. Себебі елімізге көрші елдерден тонналап әкеліп жатқан ойыншықтардың 30% сапасы сын көтермейді. Сапасыз ойыншықтардан бөлінетін улы заттар бала денсаулығына қатер төндіруде. Көп ойыншықтар шетелден келіп жатыр. Оны тексеретін мүмкіндік жоқ. 100% оны тексере алмайды да. Сондықтан комитеттің ақпарат бойынша 33% балалар ойыншықтардың тексерген ойыншықтардың ішінде 33% жарамды емес. Өкінішке орай қазіргі ойыншықтар бірнеше ауруға орнады балаларымыз, бірінші аллергия, тағы да басқа аурулар. Мәжілісмен премьер-министрден балалар ойыншығының қауіпсіздігін қамтитын мәселені реттеуді сұрады. Ал бас прокурордан елімізге әкелініп жатқан ойыншықтардың өту жолын қадағалауды талап етті. Әсел Мәбілденова, Айзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Соңғы бір-екі аптаның төңірегінде жұмыс сапарымен өңір аудандарын аралап жүрген облыс әкімі Алтай Сүйдірұлы өткен аптада Қазталовка және Жәнібек аудандарын аралап, ауданның хал ахуалымен танысты. Сонымен қоса облыс басшысы бірнеше ауданды облыс орталығымен жалғайтын жалпақтал Қазталов және Жәнібек Қазталов бағытында салынып жатқан жол құрылысына қанығып, тексеріс барысында әкімнің назарына ілінген кемшіліктер де табылды. Толығырақ тілші материалынан қанықсақ. Батыс Қазақстан облысындағы басты қиындық туғызатыны осы жолдардың мәселесі. Әсіресе облыс орталығынан алыс жатқан аудандардың көктем мен күзде қатынасы қиындап кетеді. Осыны ескерген аймақ басшысы жолдардың сапасын жақсартуды бірінші орынға қойған жайы бар. Это верхний слой, это верхний. Сколько сантиметров? 6. А нижний? 8. Там же еще внизу материал же. Конечно, у нас общий пирог у тебя 47 сантиметров. Бұл жолдардың құрылысына деп облыс бюджетінен 2 миллиард қаржы бөлінген. Ал қосымша 1 миллиардтай қаржы министрліктен бөлініпті. Қазталовка бағытындағы жасалып жатқан жұмыс қарқыны жақсы деңгейде. Асфальт салу басталған. Оны сапасы мен мерзімін өзіміз қадағалайтын боламыз. Жұмыс жүруде. Бұдан әрі аймақ басшысы Алтай Көлгінов ауыл шаруашылығы жұмысын дөңгелетіп отырған фермердің жұмысымен танысты. Ауыл шаруашылығы қайта привлекат ету үшін жаңа мына жұмысшыларды бұрынғыдағыдай фермерлерге хотя бы пенсия шыққанда 55-60 нетсе хотя бы кісілер тартып алады. Ауылда шаруашылық ашып жұмыс жүргізіп отырған азаматтардың қиындығы судың тапшылығы. Тіршілік көзі хат болып тұр аудандарда. Шаруа қожалығына бардық. Малдың басын көбейтуге толық негіз бар. Мал шаруашылығымен айналысып жатқан шаруа қожалықтар бар. Олар мемлекеттік қолдауды толық пайдаланып отыр. Ал енді су мәселесі бұл ауданда да бар. Егер біз екі жерден жаңа дамбыны салатын болсақ, 5000 шақырым жерді суландырамыз. Лиманнары үшін сол суды егер біз қамтамасыз ететін болсақ, сонда мал шаруашылыққа шөп немесе жем шөпке үлкен қолдау болмақ. Жәнібек, Қазталов аудандарында жүріп жатқан жолдың құрылысымен танысқан әкім жұмыстардың жылдамдығын арттыруды тапсырды. Сіздер мынаны енді қалып отырсыздар негізінен. Уже бастау керек қой асфальтты. Бастау керек, қазір мына битумнан кішкене не болып тұр доставкасына. Доставканы осы уақытқа жасамасыз. Қысымен не істедіңіздер? Финансированиеден кішкене не болып қалды. Енді сіздер былтыр финансирование болды ғой, соны жоспарлау керек қой. Қалып отырсыздар, тездетіңіздер. Бастысы жолдардың сапасы талапқа сай болсын. Жанат Күшкінбай, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы арнайы апта тынысы үшін. Аудан саясатындағы ауыс-түйістер. Өткен аптада өңірімізге қарасты 4 бірдей ауданның басшылығы ауыстырылды. Аймақ басшысы Алтай Көлгінов өлкеміздегі Теректі, Бөрлі, Шыңғырлау және облыс орталығынан жырақта жатқан Жәнібек аудандарында болып, аталған аудандардың жаңадан тағайындалған әкімдерін ұжымға таныстырып, су жаңа қызметтеріне бекітті. Қай ауданға кімнің әкім болып барғанына толығырақ Ақбота Болатқызының сюжетінен қанықсақ. Таңсәріден Теректі ауданы әкімдігіне тегістей жиналған аудан депутаттары мен сол ауданның тұрғындары жаңа әкімнің тағайындалуын тағатсыздана күтумен болды. Аймақ басшысы Алтай Көлгінов Теректі ауданы әкімі лауазымына бұдан бұрын Жәнібек ауданының әкімі қызметін атқарған Мұрат Мұқаевты тағайындады. Осы ретте Теректі ауданының бұрынғы әкімі Жеңіс Серқалиев өз еркімен жұмыстан кеткендігін айта кеткен жөн. Бүгінгі жиналысқа қатысқандарыңызға көп-көп рахмет.
Әлбіз кезесеміз, келіп, бірге ақылдасып тұратын боламыз. Аудан тұрғындар атап өткенде, теректі аудан әкімдігіне тағайындалған тұлғалардың жалпы саны 10-ға жуықтай. Жаңа іске белсенді түрде кірсем деген Мұрат Мұқаев көпшілікке өз алғысын білдірді. Мемлекеттік бағдарламалар жүйесі жолында аудан әкімімен депутаттармен бірлесіп, үлкен жұмыстарымыз деген үлкен сенімдемін. Жаңағы депутаттарға осы алдында қолдау көрсеткен үлкен алғысын білдіремін. Әкімнің тағайындалуы бүрлі ауданда да күтілді. Бүрлі ауданның экс-әкімі Мұрат Түсіпқалиев өзге жұмысқа ауысуына байланысты жұмыстан кеткен. Ол осы ауданды 4 жыл қатарынан басқарғанын айта кеткен жөн. Жаңа орынға Шыңғырлау ауданын басқарып келген Алдияр Халелев отырды. Бүрлі ауданы әкімінің лауазымына ұсынғаныңызға рахмет айтқым келеді. Және де осы бүгінгі активте отырған Бүрлі ауданының алтын қоры осы адамдармен бірге жұмыстанып, президенттің берген тапсырмасын, сіздің берген тапсырмасын бұлжытпай орындаймыз деп сенім білдіргім келеді. Шыңғырлау ауданы әкімсіз қалды деп айта алмаймыз. Алтай Көлгіновті ресми таныстыруымен жауапты орынға бүгінгі күні Шыңғырлау ауданы әкімінің орынбасары лауазымын 5 жыл көлемінде атқарып келе жатырған Альберт Исалиев келіп жайғасты. Біліктілігі жеткілікті, тәжірибесі мол. Өздеріңізбен қоян-қолтық осы 5 жыл бойы жұмыс атқарып келеді. Білімі мен тәжірибесін осы ауданның дамуына қосатын толық негізі бар деп сенеміз. Бұл ақпарға аудан тұрғындары бірдей қуанды. Өткені жаңа әкім Альберт Исалиев Шыңғырлау ауданы әкімінің орынбасары бола жүріп, сол ауданның тыныс-тіршілігімен жете таныс болғаны белгілі. Осыған орай аудан тұрғындары бұрынғы әкім бастаған істі қосайтындығына үмітті. Өзіміздің ауданнан бастықшы қойылғаны дұрыс деп есептеймін. Ал енді Алдияр алдағы жасайтын жұмысын жемісті болсын. Осы бізге жасаған жақсылықты сонда да жаса. Біз көршіміз, біліп тұрамыз ғой. Ал енді жолыңыз болсын. Теректі, Шыңғырлау және Бөрлі аудандарының жаңа әкімдеріне өз аудандарының әлеуетін көтерумен бірқатар мемлекеттік бағдарламаларды орындау бойынша қарқынды жұмыс қазірдің өзінде күтілуде. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Естімеген елде көп. Қызметтік мәртебесін сақтау мақсатында көңілдесін өлтіруге жендет жұмсаған экс-әкімді сот аса қауіпті қылмыскер деп тауып, 2 ай мерзімге абақтыға жапты. Теректі ауданының экс-әкімі Жеңіс Серікқалиев өткен айдың 27-сі күні Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабы бойынша айыпты деп табылып қамауға алынды. Құқық қорғау органы мамандарының сөзінше өзінің көңілдес әйелінен құтылуға азаматшаның экс-әкімінен әкесі екендігін мойындап тегін беруін талап етуі себеп болыпты. Денесіне бірнеше рет пышақ сұғылып, жасалған шабуылдан аман қалған азаматша аудан әкімінің жүргізушісін танып қойған. Жеңіс Серікқалиевпен бірге ашынасының көзін жоюға бұрынғы әкімнің қарауындағы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі бөлімі қызметкері мен көлік жүргізушісі қол ұшын берген. Абырой болғанда азаматша Сәлімгереева аман қалып қылмыс ашылып отыр. Азаматшасы Серікқалиевпен жақын қарым-қатынаста болып, 2014 жылы оған қыз туып берген. Ал кейін ресми әке ретінде өзіңді мойындайсың деп қысым көрсеткен және электронды ақпараттармен қысым жасаған. Ал өз кезегінде Серікқалиев қызметінен айырып қаламын деп қорқып, Исмағамбетов пенен Қожымұратовты жалдаған. Исмағамбетов әйелге бірнеше рет пышақ жарақатын салған және ұялы телефонын өзімен бірге алып кеткен. Ал бұл кезде Қожымұратов оқиғаны ешкімнің көріп біліп қалмауын қадағалап күтіп тұрыпты. Бірақ азаматшасының көршілерді айқайлап көмекке шақыруынан Исмағамбетов әрекетін соңына дейін аяқтай алмай, оқиға орнынан ізін суытқан. Құрметті телекөрермен, енді әдеттегідей бағдарламамыздың дәстүрімен қаржылық шолу айдарымызда айдарымыздың тұрақты шолушысы қамтілшіміз Елмер Рахмешованың біраз дайындап келген материалдары бар. Елмира, солай ма? Солай, жандос. Атап айтқанда, қандай мағлұматтар дайындап әкеліп тұрсың? Рахмет, жандос. Армысыздар, құрметті телекөрермен, бүгінгі қаржылық шолу айдарынан мен мұнайдың жанармайдың сапасы, сондай-ақ жария ету науқаны жөнінде, бұдан өзге инвесторлармен жүзеге асып жатырған жобалар жөнінде ақпараттарды алып келіп отырмын. Енді осы орайда мені қызықтырып тұрғаны жария ету акциясы жөнінде. Жалпы бұл акция біздің елімізде бұдан 1-2 жыл бұрын басталған. Қазіргі күнде осыдан бір нәтиже бар ма? Қанша соманы құрайтын мүлік жария етілді жалпы?
Рахмет жанды сұрағын орынды. Осы мүлікті жария ету акциясы басталғалы 1,5 триллион теңгенің мүлігі жария етілген көрінеді. Ал биылғы жылы бұлтырмен салыстырғанда 2,5-3 есеге дейін жария ету сомасы көбейген. Ендеше кезек өзіңде, тізгінді өзіңе беремін. Рахмет. Құрметті телекөрермен, ендеше арнамыздан алыстамаңыз. Қазақстанда 1,5 триллион теңгеге мүлік жария етілді. Республикада жария ету науқаны басталғалы осыншама теңгеге мүлік пен ақша заңдастырылды деп мәлімдеді Қазақстан Республикасы қаржы министрі Бақыт Сұлтанов. Сонымен қатар Қазақстан территориясындағы мүліктің сомысы 666 миллиард теңге, ал Қазақстан Республикасы сұртындағы мүлік сомысы 1,9 миллиард теңге. 892 миллиард теңге сомысындағы ақша заңдастырылды деп атап өтті ол Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінде өткен қаржы және бюджет жөніндегі комитеттің кеңейтілген отырысында. Оның айтуынша, заңдастырылған 83 мың нысан жылжымайтын мүлік, оның 6 мыңы коммерциялық нысандар. 2015 жылғы 30 қарашадағы жағдай бойынша 425 миллиард теңге жария етілді. 2015 жылғы 30 қарашадағы жағдаймен салыстырғанда қосымша 1,1 триллион теңгеден астам немесе алдындағы 15 айдағыдан 2,7 есе артық жария етілді дейді ведомство басшысы. Науқан барысында 90 мың азамат құзыретті органдарға өз мүліктерін заңдастыру мәселелерімен хабарласыпты. Елімізде өндірілетін бензиннің экологиялық сапасы артып келеді. Бұл Атырау мұнай өңдеу зауыты өндірген жанармайдың құрамында былтырғы жылмен салыстырғанда экологиялық зиянды заттар айтарлықтай төмендеген. Атырау мұнай өңдеу зауыты ақпаратына сай жанармайдағы күкірт екесе бензол 3%-ға азайған. Зауыттағы жаңғыртудан кейін кеден одағының К4 және К5 экологиялық стандарттары бойынша отын шығарылатын болады. Атырау мұнай өңдеу зауыты өнімдерінің экологиялық тазалығы 2015 жылы естендіргіш көмірсутегін өндіретін жаңа кешенді іске асырудың арқасында артып отыр. Зауытта 2014 жылы қабылданған кешендік экологиялық бағдарламаның нәтижесінде Атырау мұнай өңдеу зауыты технологиялық пештердің бірқатар қондырғылары сұйық отыннан күкірт қоспаларынан тазартылған отындық табиғи газға ауыстырылған болатын. Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігі қазіргі таңда шағын және орта инвесторлардың қатысуымен 200-ден астам жобаны белсенді пысықтауда деп мәлімдеді Әсет Исекешев, инвестициялық даулар және арбитраж туралы Қазақстан Республикасы заңнамасының новеллалары тақырыбындағы дөңгелек үстел барысында. Біз жаңа инвесторлармен жұмысты жалғастырудамыз. Қазіргі таңда ірі ұлттық компаниялар 25-тен астам жобаны белсенді пысықтауда. Министрдің мәліметінше соңғы жылдары Қазақстанға 30-дан астам трансұлттық компания келіпті. Осы жылы 9 трансұлттық компания қайта инвестицияланды. Біз үшін маңызды ол қайта инвестициялы, сол себепті біз инвесторлармен жұмыс жасаймыз, 8 трансұлттық компанияны осы жылы қайта инвестициялау жоспарлануда, дейді ол. Әр министрлікте осы ахуалды жақсарту бойынша жете жоспар жасалған, сонымен қатар ол жұмыстың негізгі бағыттары визалық көші-қон режимін жақсарту, шетелдік жұмыс күшін әкелу, салықтық кедендік заңнамасы, жер алу, құрылыс салуға рұқсат және басқалары болып табылатындығын айта кеткен жөн. Құрметті телекөрермен, осымен апта ішіндегі экономикалық жаңалықтарға жасаған шолуымыз тәмамдала келді. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, алдағы аптада амандық та жүздескенше. Осы аптада елімізде және еліміздің барлық өңірлерімен біздің өңірімізде де мектеп түлектерінің ұлттық бірыңғай тестілеуі басталды. Осымен 13 жылы өткізіліп отырған екесті тест сынағы балаларымыздың бағын жағама әлде сағын сындырама. Түлектеріміздің толқынысымен ата-аналардың қорқынышына айналған тестілеудің биылғы алғашқы легінде облысымызда тексеріс нәтижесінде жасырын ішке кіргізілмек болған 67 дана ұялы телефон тәркіленген. Ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы сынағын тапсыруға бел буған түлектер мен олардың үкілеген үміттері туралы толығырақ тілші материалында. Бүгін түске дейін тест нәтижесімен келіспей өздерінің көрсеткіштерін ақтауға 20 оқушы апелляциялық арыз беріп үлгеріпті. Түлектер үшін ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысындағы әр ұпай маңызды. Өйткені қалаған мамандықтары бойынша алаңсыз білім алуда 1 балл жетіспеуінің өзі шешуші рөл атқарады. Мен тестілеу кезінде 69 балл жинаппын. Бұл мен үшін тым аз. Өзім орыс тілінен бір қате таптым. Апелляцияға беріп жатырмын. Осыған дейінгі мектептегі сынақтарды әлдеқайда жоғары жинап жүрген едім. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде бізді қобалжуға мәжбүрледі. Үнемі түзеу отыр, екі бейнекамера сендерді түсіріп жатыр деп қорқытты. Әжетханаға шықсаң да күдікпен қарайды.
Сонымен, 2-ші маусым күні облыстағы 2 жоғарғы оқу орнымен Бөрлі ауданында ұлттық бірыңғай тестілеу жүргізіліп қаламен Бөрлі Шыңғырлау аудандарынан 1300 оқушы сыннан өтті. 71 түлек алтын белгіден үмітті болса, оның 50% сенімді ақтап шығыпты. Бізде сынаққа 611 адам қатысады деп жоспарланған болса, оның 580-і тест тапсырды. 21 адам әртүрлі себептермен келмей қалды. Оқушылардың айтуынша сұрақтар қиын болмаған. Биылғы орташа бал алғашқы кезең бойынша 86.38-ді құрап отыр. 3-ші маусым күні тестілеу ауданда өтіп жатса, 4-ші маусымда қаладағы қос бірдей жоғарғы оқу орны қабырғасында қайта жалғасады. 100 балдан жоғары 21.3% жаңа қатысушылар санынан жинаса, шекті деңгейді ала алмай қалған 9% орпыс бойынша қатысушылардың санына. Ең жоғарғы балды Шыңғырлау ауданы Шыңғырлау мектебінің оқушысы Есенова Айнур 122 балл және Орал қаласы номер 7-ші мектептің түлегі Білялова Диана жинап отыр. Қазіргі күні аймақ бойынша нәтиже шығаруға ерте. Алдағы аптада батыстық түлектердің білім көрсеткіші қорытындыланады. Талапкерлерге сынақта сәттілік тілейміз. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравырев, ТДК Қырғайғы, телеарнасы. 31 мамыр сол бір сүргін заманда жазықсыз қудаланған қазақтың небір арыстары мен данышпанына әрбір перзент өзінің өмірлік парызым деп бастарына барып гүл шоқтарын қойып тағзым етіп еске алатын күн. Осы күні саяси қуғын сүргін құрбандары мен ашаршылық жылдар одниелік болған боздақтарға арналып ас беріліп құран бағышталды. Сырым ауданына қарасты Жұмағазы Хазірет қорымының басында жиналған ақын жазушылар мен тарихшылар бас қосқан конференция барысында саяси қуғын сүргінге ұшыраған Батыс Қазақстан облыстық азаматтар туралы деректер келтіріліп, ақындар өлеңдерін оқыды. Осымен 3-ші жыл қатарынан өткізіліп отырған бұл шараға Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалы да қолдау көрсеткен. Толығырақ тілші материалынан көрсек. Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні, бұл аза тұту күні. Бұл күні елдің ертен үшін жапа шеккен тұлғалардың аруақтарына құран бағышталады. Ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылып, тағзым етіледі. Бұл дәстүрді ақжолдықтар да жалғады. Бұдан кейінгі шара Әулие Жұмағазы Хазірет басында жалғасты. Әулие Жұмағазы Хазірет қорымын ел арасында дәдем ата қорымы деп атап кеткен. Осы мекенде 3 жылдан бері 31 мамыр күні құран оқытылады. Құрбан шалынып, ас беріледі. Осы Жұмағазы Хазірет дәдем ата қорының басында биыл 3-ші жыл 31 мамырдағы саяси қуғын сүргін құрбандар мен ашаршылық жылдары қайтыс болғандарға арнап ас беру рәсімі өтілді. Бұл рәсімді біздер 1-ші бөлімін жаңағы ғылыми конференция түрінде өткізіп жатырмыз. Бұл жерде шағын баяндамалар оқылып жатыр. Соның ішінде осы студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстары бойынша. Баяндамашылардың қатарында өрімдей жастар да бар. Себебі бүгінгі ұрпақ тарихты білуі керек. Ата-бабасы көрген азапты біліп, ұғынып өсуі тиіс. Осыны ескерген ұйымдастырушылар жастарға арнайы сөз берген. Менің жасаған баяндамам барысында Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы саяси қуғын-сүргінге ұшырағандарды еске алу күні деп 1997 жылдан бастап жариялаған саяси қуғын сүргінге толықтай тоқталынып, сонымен қатар Батыс Қазақстан өңіріндегі саяси қуғын сүргінге ұшыраған азаматтарды ерекше атап өтемін. Оның ішінде Жұмат Шанинді, ол жаңағы қазақ театрының басшысы болып ең алғаш жарияланған. Жұмағазы Қазірет қорымының шырақшысы Ғарифолла Жанбозов та бұл ұсынысты осыдан 3 жыл бұрын сөзге келместен қабылдап, осы жерде шараны өткізуге келісімін берген. Ал биыл 3-ші жыл қатарынан өткізіліп отырған бұл шараның бас демеушісі Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалы екендігін айтып кетейік. Бүгінгі шараға қолдау білдірген партияның бұл алғашқы жұмысы емес. Бұған дейін де өткізілген шараларға қолдау білдірген болатын. Бұл шараға қатысқандар мұндай сұрапыл енді елбасына қайта тумасын деп тілек айтты. Тарихтан сабақ алса, ол болашақта осы жіберілген солақай саясаттың әсерлері болашақта қайталанбас екен дейміз. Себебі ол халыққа ешқандай жақсылық әкелген жоқ. Бұл шараға Қаратөбе, Сырым аудандарынан және сонау Алматыдан арнайы келген қонақтар да бар. Жанат Көшкінбай, Махамбетхан Султанов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Ал енді құрметті телекөрермендер, бағдарлама бойында қамти алмаған ақпараттардың бір бөлігіне қысқаша шолу жүргізсек.
Атышулы Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының экс-басшысын 14 жылға бас бостандығынан айыру сұралды. Сейсенбіде өткен қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот отырысында прокурорлар Талғат Ермегияевке осындай жазаның лайықтылығын айтты. Қылмыстық кодексінің 58-ші бабының негізінде қылмысқа ауыстырып, дүние мүлкін тәркілей отырып 14 жылға бас бостандығынан айыруды, сонымен қатар белгілі бір қызметке тағайындалу мен онымен айналысуға өмір бойына босатылуын сұраймын. Жаза қатаң режимдегі түзету колониясы өтелсін деп мәлімдеді прокурор Әлібек Айтжанов. Өздеріңізге мәлім, атышулы сот отырысы 4 сәуірде басату алған. Ермегияев бастаған 23 тұлға компания қаражат жымқырғаны үшін айыпталуда. Жымқырған қаражаттың жалпы құны 10 миллиард 200 миллион теңгені құрайды. Тек Ермегияевтің өзі 4 миллиард 200 миллион теңгені қалтасына басқан. Атышулы іс аяқталуға жақын. Сот тергеуі аяқталды. Процеске қатысушылар тараптарды қатар тыңдауға көшті. Қала әкімі Нариман Төреғалиев осы аптаның басында Орал қаласының жылыту маусымына дайындық жұмыстарының жүргізілу барысын пысықтады. Қала әкімі қалада жылыту маусымына қатысты күрделі жөндеулер жүргізіп жатқан мекемелердің басшыларын шақырып есеп алды. Есеп беруге қаланы сумен қамтамасыз ететін батыс су арнасы, жылумен қамтамасыз ететін жайық жылу қуат мекемелерінің басшылары шақырылған. Бүгінде қалада су жылыту құбырлары ауыстырылып, нұрлы жол бағдарламасы есебінен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жиында сөз алған қала әкімі Нариман Төреғалиев қала жылыту маусымына 1 қазанда толығымен дайын болсын деп тапсырма берді. Жыл басынан бері өңірімізде 4 адам суға батып ажал құшқан. Мұндай қайғылы жағдайлардың алдын алу үшін облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың мамандары қауіпсіздік шараларын күшейтпек ниетте. Апта ішінде осы бағыттағы шараларды пысықтау мақсатында жұмыс тобы құрылып, кезекті отырысын өткізді. Дәл қазіргі уақытта 12 демалыс лагерінде суға түсуге рұқсат берілген. Мектеп жасындағы балаларға сол рұқсат берілген аймақтарды суға түскен жөн дейді мамандар. Қазіргі 3 айлық демалыс уақытында ауылдық жерден қалаға демалуға келген балалар суға түсуге барып, арты қайғылы жайттарға ұласып жатады. Сондықтан ата-аналар балаларын қараусыз қарамасын деп ескертеді төтеншеліктер. Сөз соңында айта кетейік, соңғы 10 жылда облыс бойынша 300 адам суға кетсе, соның 69-ы балалар екен. Суға кету оқиғалары көбіне Ақжайық, Зеленов аудандарында басым. Орал қаласында жергілікті полиция қызметімен 2 бірдей рейдтік шара өтіп жатыр. Оның бірі жол ережелерін бұзушылармен күреске бағытталған қауіпсіз жол акциясы болса, екіншісі оқушылардың жазғы демалыста жол көлік оқиғаларына тап болуының алдын алуға арналған амал. Себебі бүгінде жасөспірімдердің қатысымен тіркелетін жол апаттарының саны артып отырғанын көрсетеді. Мінекей, құрметті телекөрермендер, бізге берілген уақыт көлемінде апта тынысында болған жаңалықтардың бірсыпырасын өздеріңіздің талқыларыңызға ұсынуға тырыстық. Көк байрағымыз биікте желбіреп, елтаңбамыз әлемге әменді егемен ел екендігімізді білдіріп, елімізде тыныштық болсын, келер сенбіде амандықпен көріскенше.